Мысалы порно киноларда қарап отырсақ, ол оральный, анальный қатынастар деп жатады. Сол қатынастарға көріп алған жас жігіт сол қатынастарға түскісі келеді. Бірінші үйренетін нәрсе ол сол кинолардан үйреніп жатыр, мүшенің размері бойынша. Мүшенің үлкендігіне, ұзындығына байланысты оларды жаңа таңдап алынады да. Ассаламалейкум қазақ елі, қалайсыздар? Ерлер денсаулығына арналған YouTube каналыма қош келдіңіздер. Егер ерлер денсаулығына байланысты пайдалы ақпарат алғыларыңыз келсе, менің каналыма тіркеліп, төмендегі қоңыраушаны басып кетіңіздер. Бүгінгі тақырып бізде порно көрудің зияны бойынша айтатын боламыз. Порно деген не? Ересектерге, немесе ересектерге арналған кинолар. Ол не үшін зиян, кімдерге зиян, қаншалықты зиян, сол бойынша бүгін айтамыз. Порно көру біздің жас өспірім балалар қазіргі кезде мынау интернеттің дамып кеткен заманда ешқандай защита жоқ, любой жаңағы жас өспірім бала қазір әрқайсының қолында гаджеттармен жүрген балаларға қазір бәрі доступный. Ешқандай любой сайтқа кіріп интернеттен сол порно киноларды көре алады қазір. Ол бізге қаншалықты зиян, қалай бізге зиян болады, сол бойынша айтатын боламыз. Мысалы, дінімізде бізде басқа біреудің мүшелерін көруге болмайды. Әурет жерлерін, еркек, даже еркектікін, әйелдің әурет жерін даже көруге болмайды. Сол үшін біріншіден дініміз бойынша ол зиян. Бүгінгі қоғамның ең үлкен дерті бұл порно құлдық. Тіпті автобустың ішінде порно көріп отқан екінші сыныптың қызын сыртынан біреу түсіріп салып жібергенде куәсі болдық. Бұл бізге дабыл қағатын сигнал. Екіншіден ол жаңағы жасөспірім балаларға қалай зиян болады? Жасөспірім балаларға ешкім әлі түсіндірген жоқ. Мүшенің размері қалай болу керек, қатынас қандай болу керек, қатынас кіммен болу керек, қатынас қандай позада болу керек, қатынас жайында әке шешесі көбінесе қазіргі кезде бізде информация бермейді. Мектептерде ешқандай жыныстық сауаттылық бойынша информация алмайды. Сол үшін жасөспірім балалар бізде қазіргі информацияның бәрін осы порно кинолардан алып жатыр. Ол жақтан олар қандай информация алып жатыр? Ол жақтан олар өзіне керек емес информация алынады. Біріншісі, ол порно кинолардағы алынған адамдардың бәрі олар актерлар. Олар көбінесе кастингтен өтеді. Кастингтен қалай өтеді? Олар денесінің әдемілігіне байланысты, мүшенің үлкендігіне, ұзындығына байланысты оларды жаңа таңдап алынады да. Сол үшін ол порно актерларды біздің жасөспірім балалар көрген кезде бірінші салыстыратын себебі бұл жыныстық мүшені көшеде көре алмайды, көп жерлерде оны көре алмайды, оны тек қана осы порно кинолардан ғана көреді. Ол порно кинолардағы актерлардың размерлары, мүшелерінің размерлары өте үлкен болғандықтан, ол біздің жасөспірім балаларға психологический проблемалар, психологический ауытқулар туындатады. Ол ойлайды, мүшенің размері осындай болу керек екен, менің мүшем кішкентай. Бірінші проблема. Қазіргі кезде келіп жатқан жасөспірімдердің проблемасын, көбісінің проблемасы менің мүшем кішкентай. У меня маленький член. Ой, вообще, конечно, маленький член – это приговор. Мүшесінің размерін өлшеген кезде біздің Орта Азиядағы средний размермен тең. Мүшесінің размері, сен размерің нормально деп түсіндіріп отсаң, сол кезде көбінесе айтып жатады, киноларда көрген кезде оларда үлкен ғой деп мүшенің размері. Сол үшін бірінші үйренетін нәрсе ол сол кинолардан үйреніп жатыр мүшенің размері бойынша. Екіншісі, ол қатынасқа түскен кезде мүшенің сағаттап тұрып тұруы. Мысалы, бір сағат кино 1 сағатқа созылса, сол 1 сағат бойы мүшесі тұрып тұруы мүмкін, ең соңында ләззат алып бітіруі мүмкін. Сонда бұлар да ойлайды, солай мүше тұрып тұру керек екен деп. Қатынасқа түскен кезде 2 минут, 5 минут, 10 минутта бітіп қалған кезде ойлайды, значит, менде бір проблема болып жатыр.
яғни мен тез бітірем деп ойлайды. Вы все делаете чуть быстрее остальных. Не все. Киноларда ондай тез бітірмейді, мүше үнемі тұрып тұрады, менде неге ондай болмай жатыр деп өзіне проблема создавать етеді. Бұл да жаңағы ненің қатынастың ұзақтығын білмегеннен келіп туындайтын проблемаларға алып келуі мүмкін. Сол үшін ол кезде, ол жерде ол жаңағы әр кадрлар әр күнде түсіруі мүмкін, немесе ол жаңағы порно актерлар қандай да бір дәрілер ішуі мүмкін, немесе мүшенің үстіне жаңағы мүшені тұрғызатын уколдар салуы мүмкін. Сол үшін ол жаңағы нелердегі порно фильмдердің қарағандағы көргендегі тағы бір зияндылық ол қатынастың ұзақтығына байланысты. Үшіншісі ол жаңағы позаларды, әртүрлі позаларды ауыстырып, кейін сондай позалармен жаңағы жас өспірім балалар сондай позалармен қатынасқа түскісі келеді, әйелі бар болса, немесе жаңағы порно киноларды көп көре бергеннен балалар жаңағы несі көзі үйреніп қалады. Сосын көзі қатты жаңағы көп көре бергеннен кейін үйреніп қалғаннан кейін ол мүше уже жаңағы қатынас қызық емес болады. Әйелімен түсіп жатқан қатынас оған қызық емес болады да, өйткені жаңағы порно кинодағыдай ол жақта бір позаларды ауыстырып, бір ол жақта өте грубый қатынастар болып жатады да, сондай қатынас болмағаннан кейін оған ол қызық емес болып жатады да. Сол үшін ол балаға эректильді дисфункцияға алып келуі мүмкін. Уже көз тояды. Көз тою деген нәрсе бар да, сол қатынасты үнемі көре бергеннен кейін көз тояды да, мынау жасөспірім балаларда қазір мүшенің әлсіздігі, жаңа тұрмай қалуы, жатып қалуы деген сияқты, немесе отбасындағы проблемалар осы порно киноларды көргеннен кейінгі туындап жатқан проблемалар болуы мүмкін. Төртіншісі, жыныстық қатынас кезінде, мысалы порно киноларда қарап отырсақ, ол оральный, анальный қатынастар деп жатады. Сол қатынастарға көріп алған жас жігіт сол қатынастарға түскісі келеді. И ол қатынастарда әйелдері қарсы болып жатады да, сол қарсы болғаннан кейін екеуінің ортасындағы келіспеушілік пайда болады да, ортада ажырап жату себебі де осы болуы мүмкін. Сол үшін порно кинолардың зияндықтары, бізге беретін зияндықтары өте көп. Сол үшін оны көрмеуге тырысу керек, оны мүлдем көрмеу керек. Жаңа балаларымыздан, жасөспірім балалардан бұл жаңа не қарап жатқан гаджеттарындағы ішіндегі защиталар қойып қоюға тырысу керек, немесе балаларға түсіндіру керек, бұл нәрсені көруге болмайды, бұл зиян екенін түсіндіру керек. Себебі жаңа айтып кеттім, қандай себептер бар екенін, осы порно кинолардың көрудің қандай зияндылықтары бар екенін жоғарыда айтып кеттім. Сол зияндықтардың бәрін жасөспірім балаларға түсіндіруге тырысу керек. Егер видео ұнаса, төменде лайк басып кетіңіздер. Және келесі видеоларда қандай тақырыптар қозғағанымызды қаласаңыздар, соны комментарийға жазып кетсеңіздер, біз сол видеоларды қозғауға тырысамыз.